Алғаштағы ең ірі сымсыз байланыс операторы Verizon-ның пайдасы күрт төмендеді. Өткен жылдың соңғы үш айына жасалған есепке сай Verizon Communications-тың шығыны 2 миллиард 230 миллион долларға жеткен. Компанияның 2013 жылғы таза пайдасы 23 миллиард 540 миллион болса, өткен жылы бұл көрсеткіш 11 миллиард 900 миллионға дейін төмендеген. Сарапшылар бұған компанияның бәсекеге төтеп бере алмауы себеп деді. Өйткені оның ең басты бақталасы Sprint корпорациясы қызмет көрсету сапасын арттырып, төлемақысын төмендеткен көрінеді.